Баршаларыңызға сәлем. Бүгінгі тақырыбымыз жусан өсімдігі туралы болмақ. Қазақ үшін қасиетті өсімдік саналатын жусан туралы бүгінгі видеомыздан көптеген ақпарат аласыздар деп ойлаймын. Ең алғашқы жусанның қайда өсетіні туралы айта кетейік. Жусан австралиялар тұқымдасына жататын көп жылдық, кейде 1 не 2 жылдық шөптесін өсімдіктердегі көбіне шала бұта түрінде кездеседі. Қазақстанның барлық жерінде шөл және шөлейтті далада таулы жерлерде өсетін 81 түрі бар. Жусанның биіктігі 10-60 сантиметрге дейін, кейде 1,5-2 метрге дейін барады. Сабағы тік немесе жерге жайылып өседі. Жапырағы кезектесіп орналасқан, қауырсын тәрізді, шеті тілімденген, кейде бүтін жекті. Ұсақ гүлі қос жынысты, сары түсті, себеттері көп, әбден піскен кезде шашыраңқы еліп келген сыпыртқы гүл шоғырын құрайды. Шілдеден қыркүйекке дейін гүлдейді. Жусанның емдік қасиеттері: құнарлы мал азығы, дәрілік, бояуыш, тағамдық, витаминді, эфирлі майлы өсімдік. Оның 17 түрі сирек кездеседі. Қазақ халқы үшін жусан қасиетті өсімдік болып саналады. Қазақстанда ғана өсетін жусанның бір түрі дәрменнің дәрілік шөп ретінде пайдасы зор. Ол оңтүстік өңірде өседі. Шоғырланған жусанның жапырағы мен сабағын жеуге болады. Ал құм жусаны қан тоқтату үшін пайдаланады. Жусанның ұлы түрі де кездеседі. Оны мал жемейді. Ал тамыр жусан мен дәрмене жусаны қолда өсіріледі. Жусан теңіз саяхатшыларын түрлі теңіз ауруларынан сақтаған. Бір нәрсені ойлап қапаланғанда жусанды иіскеңіз, көңіліңіз орнына түседі. Ұйқысыздыққа ұшырағанда жастығыңыздың астына жусан қойсаңыз, көзіңіз тез ілінеді. Жусан бөлмедегі ауаны тазартады, жүйкені тыныштандырады. Жусанның құрамында гликозидтер, флавоноидтер, органикалық қышқылдар, микроэлементтер мен витаминдер бар. Жусанның емдік қасиеттері әртүрлі ауруларда, мысалы асқазан, ішек жолдары, гастритте, тері ауруларына таптырмас ем болып саналады. Жусанды жаздың тамыз айында жинап, сол кезде емге көбірек қолданады. Қымызды ашыта алмағанда осы жусанмен ашытып жатады. Және кептірген түрінде қолданады. Кептірілген кезде талқандап, адамдардың буынына, нервтік жүйеде тұрып қалған тұздарды жағады. Дәстүрлі медицина дәрілік қасиеттерге ие шөп ретінде жусанның құндылығын анықтайды. Сондықтан оның негізінде көптеген өнімдер жасалады. Қажетті нәтиже алу үшін қабылдау ережелері мен нормаларын сақтау маңызды. Жусанның терапевтік қасиеттерінің ерекшелігі аштық сезімін жою үшін тәбетті арттыруға мүмкіндік береді. Бұл танымал және сонымен бірге толық қауіпсіз. Сонымен қатар жусанның антибиотикалық қасиеттері анықталды. Бұл паразиттердің өміріне жарамайтын органда оңай ортаны құруға мүмкіндік береді. Жусанның паразиттермен күресуінде емдік қасиеттері бар. Өрту әсеріне ие, бөтелдің өнімділігін арттырады және қақырықты шығаруға көбейтеді.